Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы граф, ағаш тәрізді граф. Мақсаты граф ұғымын, ағаш тәрізді графтарды қарастыру. Ағаш бұл деректер құрылымы дегенге бірнеше анықтамалар бар. Мысалы, ағаш бір байланысты компоненттен тұратын орман. Немесе, ағаш бұл циклы жоқ граф. Ағаштарды бағдарламалады қолданылуы және жадыда сақталуы тиіс деректер құрылымы тұрғысынан қарастыруға болады. Ағаштар немесе кең мағынада деректердің ағаш тәрізді құрылымдары дегеніміз тізімдерден байланыс жүйесі сызықтық сипатқа ие еместігімен, ал бұтақтарының табиғи ағашқа ұқсас болып құрылатынымен ерекшеленетін динамикалық байланысты құрылымдар болып табылады. Бұл құрылымдарды жалпы жағдайда екі топқа бөлуге болады. Олар бір-бірінен құру тәсілі және өңдеу процедураларын жүзеге асыру арқылы ерекшеленеді. Атап айтқанда, ағаштар мен пирамидалар. Бірақ осы екі топта ортақ ағаш тәрізді сипат сақталады және оларды көбінесе ағаштар атты ортақ қысқа атаумен біріктіреді. Көп жағдайда ағаш бұл деректердің бағдарланған құрылымы және тізімдерге ұқсас байланыстарды іске асыру кезінде бағыт автоматты түрде беріледі деп есептеледі. Бұдан басқа ағаштарды өңдеудің кейбір алгоритмдері ағаш бағдарланған деп есептейді, ал басқа алгоритмдерде ағаш бағдарланбаған құрылым деп есептеледі. Физикалық деңгей тұрғысынан екі бағытты, өйткен ағаштың бұтақтары бойынша барлық бағыттарда жоғары және төмен жылжу мүмкіндігін қамтамасыз ету үшін физикалық байланыстар екі жаққа бағытталуы тиіс. Бірнеше түрлі белгілер бойынша жіктеуге болатын ағаш тәрізді құрылым түрлерінің өте көп саны бар. Осындай бір жіктелу, мысалға, жоғарыда келтірілген ағаштар мен пирамидалар. Жіктеудің басқа белгілерінен ағаштың әрбір түйінінен шығатын бұтақтардың санын көрсету керек. Ағаштар келесідей болуы мүмкін. Екілік немесе бинарлық ағаш. Екіден артық емес бұтақтары бар. Екіден көп бұтақтар саны бар. Мұндай ағаштар көбіне мультивариантты немесе К-ағаштар деп аталады. Әр түрлі Байрон Макрейт ағаштарын нұсқаларымен қарастыруға болады. Мысалға 2-3 ағаш, 2-3-4 ағаш және тағы басқаларын қарастыруға болады. Ка ағаштардың түрлері өте көп. Ұсыну үшін, мысалы 40-тан астам түрлі ағаш тәрізді құрылым бар. Мысалға R3, R+3, Hilbert R3, HB3, HP2-3, BV3, BD3, GBD3, G3, SKD3, KD3, KD2B3, SP3, LCD3, P3, TR3, CL3, QUADRA3, GRUTFILE, Z-HASHING, SS3. Маңызды белгі ағаштардың теңгерілу жағдайы және оған қол жеткізу тәсілдері. Ағаштар болуы мүмкін. Теңдестірілген, тамаша теңдестірілген, айныған, теңдестірілген және айнығаннан аса немесе аз айырмашылығы бар. Ағашты автоматты теңгеру, мысалы АБЛ ағаштар, қызыл қара ағаштар, би ағаштар және ағаштардың кейбір басқа түрлері үшін орындалады. Жіктеудің тағы бір ықтимал белгісі ағаштарды қолдану. Мысал ретінде іздеу немесе сұрыптау ағаштарын көрсетуге болады, бірақ іздеу ағашы атауынан іздеу үшін ғана қолданылады деген сөз емес. Ағаштардың жекелеген түрлері арнайы міндеттерді шешу үшін қолданылады. Мысалы, графтардағы тұлға ағаштар, немесе патриция ағаштар. Олардың разрядты екілік көрінісі негізінде деректер іздеу үшін пайдаланылатын ағаштар.
Өзара байланысты емес бірнеше ағаштар орман деп аталатын деректердің құрылымын құрайды. Кейде оны бор деп те атайды. Жалпы жағдайда ағашта сақталатын деректер қандайда бір жолмен реттелуге міндетті емес. Бірақ жиі кейбір принцип бойынша реттеу талап етіледі. Дәл осы принцип бойынша пирамида мен ағаштар ерекшеленеді. Пирамида деректердің ағаш тәрізді құрылымы. Онда бір деңгейге орналастырылған барлық түйіндердің мәндері жоғары жатқан деңгейде орналастырылған түйіндердің мәндерінен артық немесе кем. Мысалға міне екілік пирамида беріліп тұрған. Бір төбесі 2 мен 3 бұтақтары, енді 2 төбесі болған кезде 4 мен 5 бұтақтары, 3 төбесі болғанда 6 мен 7 бұтақтары. Сәйкесінше келесі төменгі деңгейдегі бұтақтары да солай орналасады. Ағаш белгілі бір түйіннен оңға қарай орналасқан барлық түйіндердің мәндері. Солға қарай орналасқан түйіндердің мәндерінен артық болатын деректердің ағаш тәрізді құрылымы және бұл бүкіл ағаш ішінде оның кез келген бөлігі ішінде әділетті. Бұл жерде бір мәнді нақтылау жасау маңызды. Көрсетілген қағидат бойынша екілік іздеу ағашы атауын алған ағаш құрылады. Яғни деректер іздеуге өте ыңғайлы. Осы іздеудің жоғары тиімділігін қамтамасыз ететін ағаш құрылады. Бұдан әрі екілік ағаштар деп іздеудің екілік ағаштары түсініледі. Іздеудің екілік ағашы міне суретте көрсетілгендей жаңағы айтқанымыздай. 8 тамыры 4-12 бұтақтары сәйкесінше келесі деңгейдегі бұтақтар көрсетілген. Бірінші және екінші суреттерін салыстырудан көрініп тұрғандай пирамида мен ағаштың құрылымы бірдей дерлік. Олар тек деректерді орналастыру сипатымен ерекшеленеді. Сондай-ақ осы суреттерде тізімнің буындары арасындағы байланыстарға ұқсас, ағаш элементтері арасындағы байланыстар да көрінеді. Екілік ағаштың екі байланысты тізімнен айырмашылығы неде? Кейде екі байланысты ғана емес, бір байланысты тізімнен де еш айырмашылығы жоқ. Басты айырмашылық тізімде алдыңғы және одан кейінгі элементтер көршілес болып табылады және құрылымы сызықты. Ал екілік іздеу ағашында көршілес болып және аз және үлкен кілтті элементтер табылады және жалпы жағдайда құрылымы тармақталған, ол өз атауын алатын ағаш түрінде. Сонымен қатар, ағаштың кез келген бөлігі өзінің құрылымы бойынша тұтас ағашты қайталайды. Яғни ағаш бұл деректердің рекурсивті құрылымы. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.